Қайырлы күн баршаңызға достар. Бүгін сіздерге үй жағдайында дайындалатын палаудың жасалу жолымен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен етімізді турап аламыз. Сіздер қалаған бөлікке бөлсеңіздер болады. Ал мен үлкен бөліктерге бөліп алдым. Достар, егер менің видеоларым ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Пиязымызды да турап аламыз. Мен 3 майда пияз қостым, ал сіздер үлкен бір пияз қоссаңыздар да болады. Сәбізімізді де жұқа қылмай турап аламыз. Неке барлығын турап алдық. Енді қызып тұрған отымыздағы майымызға етімізді бір-бірлеп салып, жақсылап қызарғанша қуырып аламыз. Мен аздап қазы қостым, қоспай жасауға да болады. Ол өз қалауларыңыз. Келесі кезекте пиязымызды да қызарғанша қуырып аламыз. Сәбізімізді де барлығын салып қуыратын боламыз. Сәбізді көп қуырудың керегі жоқ, езіліп кетуі мүмкін. Сол үшін аздап 3 минуттай қуырамыз. Достар, палауға қосқанға көп дәмдеуіштер бар, ал мен зира мен ноқатты қолдандым. Қалауларыңызша қоспасаңыздар да болады. Айта кететін нәрсе, бір күн алдын ноқатты бөлме температурасында суға бұқтырып қоятын боламыз. Зира мен ноқатымызды салып болғаннан кейін үстінен қайнап тұрған ыстық суымызды құямыз. Дәміне қарай тұз қоссаңыздар болады, ал мен ет тұзды болғандықтан тұз қоспадым. Еті піскенше қақпағын жартылай жауып, 50 минуттай орташа отта қайнатып пісіреміз. Ал енді жақсылап жуып алған күрішімізді саламын. Су тартылғанша 10 минуттай қайнатамыз. Су тартылып болған соң осылай жинап, ортасын тесіп, жақсылап күрішіміз піскенше демдеп қоямыз. Мен камалина күрішін қолдандым. Мінекей, палауымыз дайын болды. Өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер, сіздерге ұнады деп ойлаймын. Және менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге Сымбат.